Армысыздар, құрметті көрермендер, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Бүгін біздің студиямызда облыстық әділет департаментінің зияткерлік меншік құқықтары бөлімінің басшысы Тимур Жұбанышұлы студиямызға қош келдіңіз. Кеше ғана енді біздің эфирімізде айтылды, қазір республика бойынша контрафакт атты акция өтіп жатыр екен. Осы акция жөнінде бізге бастап айтып берсеңіз, әрмен қарай жалпы контрафакттық өнімдердің зияны, олардан қалай қорғануға болады? Мынау қазір енді делдалдар арада жүреді. Делдалдарға қалай алданып қалмау керек? Осы жөнінде де әңгіме қозғайтын боламыз, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Контрафакт акциясы 23 ақпанға дейін жалғасады. Бұның мақсаттары бірнешеу. Ең бастысы халыққа құқық түсіндіру жұмысын кеңейту. Қаланың ішінде, ауыл төңірегінде, жан-жақта құқық түсіндіру жұмысын кеңейту, зияткерлік меншік саласына байланысты. Себебі осындай алдын ала жариялап, адамдар естиді, бір ішінде көкейінде жүрген бір сұрақ бар, алдында жауабын алмай қалған. Осындай кезде пайдаланып жауап алып қалуға болады. Бірақ бұл сөз 23 ақпаннан кейін кеңес берілмейді деген сөз емес. Яғни осы жерде белсендіреді жұмыс. Және одан басқа құқық түсіндіру жұмысынан құқық иелерімен жұмыс істеу, яғни олар өздерінің зияткерлік меншік саласына байланысты, тауарлық таңбаларды қорғауға байланысты солардың жұмыстары белсендіреді. Және тағы бір тыңдармандарға, көрермендерге айтылатын нәрсе, осы сайыстың ішінде 3 конкурс жарияланды. Мақала ең үздік бейне ролик және ең үздік билборд эскизі. Бұл 2 сатыдан өтеді. Біреуі бірінші облыс деңгейінде ақпанның 9-на дейін жұмыстарын бізге тапсырылады. Ол іріктеліп, тексеріліп, таңдалғаннан кейін республикаға, комиссияға, әділет министрлігіне жіберіледі. Сояқтан тағы таңдалғаннан кейін ең үздігі дипломмен және ноутбукпен марапатталады. Байқауларға кімдер қатыса алады? Егерде мақала мен билбордты айтсақ, 14 жасына жоғары, бейнероликке 18 жасына жоғары. Әрбір азамат қатыса алады. Және министрлік анықтайды ғой жеңімпазды. Енді контрафакттық өнімдер дейміз, жалпы олармен күрес қалай жүріп жатыр? Кімдер күресіп жатыр онымен? Енді контрафакт деген жалпы ұғым, түсінік жасанды өнім ғой. Жасанды өнім дегеннен кейін біреудің атын жамылып шығарған өнім. Мысалы айтайық, Айман бізде жақсы дизайнер. Бір көйлектер тігеді, әдемі, осы бір өнімдерді шығарады. Соның атын жамылып, басқа ұқсас қылып өнімдер шығару. Бірақ ол өнімдерде ол технология сақталмайды ғой. Сақталуы, оның жасау, құрамындағы нәрселер тек қана жобасын жасайды болды. Сол атын жамылып, тауарлы таңбасын қояды. Сол біреудің атын жамылып, тауарлы таңбасын заңсыз ұрлаған, сол контрафакт болып есептеледі. Жасанды тауарлармен ұшырасып қалған жағдайда кімге жүгіну керек? Енді кім осы саламен айналысады және қаяққа жүгіну керек, сұрақ. Бұнымен қазіргі кезде контрафакт туралы айтсақ, онда әділет министрлігі, ішкі істер министрлігі және мемлекеттік кіріс министрлігі және егерде жасанды өнім табылған кезде улы басқа заттар, онда мемлекеттік денсаулық қорғау департаменті ол да айналысады осы саламен. Кеше ғана өзіңіз көрдіңіз, баяндама айтып жатыр, осындай тауарлық табылды, оның ішінде құрамында осындай бір зиянды нәрселер бар деп ол тоқтатылып жатыр. Яғни бұл жердегі ортақ мақсат сол тауарларды айналымда болдырмау. Бұл енді сұрақ... Енді осы жерде бір сұрақ туындайды, сөзіңіз аузыңызда. Енді бізге шекарадан кіреді. Шекарашылар мен кеденшілер оны анықтай алады ма? Оларда ондай мүмкіндік бар ма? Екеуміздің ойымыз бір жерден шығып тұр. Соны айтайын деп жатқаным. Бірінші тосқауыл сол шекарадан басталады. Мысалы айтайық, бір өнімнің иесі кеден реестрі бар. Кедендік реестрі бар. Сояққа жазады. Біз әзірше мұндай өнімді кіргізіп жатқан жоқпыз, бірақ кіргізген кезде ол контрафакттылық міндетті түрде бізге хабарлаңыз деп айтылады. Егер де сол нақты өнімнің иесі сол тауарды кіргізбесе, яғни контрафакт болып танылады, сол жерден тосқауыл қойылады. Енді келесі сұрақ айтайық, өтіп кетті. Содан кейін айналымға кірді, осы жерде жаңа жоғарыда айтып қалған органдар жұмыстарына кіріседі. Тұтынушы оны көреді, я болмаса құқық иесі оны өзі байқайды. Және сол сатылымда болмасын, оның атын жамылып жатқанын байқап,
арыз мен шағымданады. Былтыр мәселен сіздерге жүгінгендер болды ма осындай жағдаймен ұшырасып? Былтыр болды. Бұл қандай тауарлар болды? Икея тауарлы таңба. Ол қандай өзінің маңдайшайларына дүкеннің сол Икея деп жазып қояды. Ол сол компаниямен ешқандай қатысы жоқ. Егер де ояқтан өнім алып жатса екен, я онымен келісім шартта болса екен, бұл тұтынушыларды жалған жолмен тарту. Енді сізді өтіп бара жатқан кезде мысалы атақты бір тауар таңбаның иесін көргеннен кейін, атын көргеннен кейін сол жаққа кіріп шығайын деген ой болады ғой. Сонымен біреудің атын жамылу. Одан басқа Swarovski бойынша болды, одан басқа Head and Shoulders бойынша өнімдер болды. Олар жасанды өнімдер болса, олар тәркіленіп жойылады. Айналымға енді кірмейді ол. Заң бойынша қандай бұл азаматтарға жауапкершілік бар? Кіші көлемде анықталған құқық бұзушылық болса, әкімшілік жауапкершілік, ірі болса, онда қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Бірақ екеуінде де тауар тәркіленеді. Былтыр осындай жағдайлар болды ма? Жауапқа тартылған жаңа айтқандай, Икея бойынша, Head and Shoulders бойынша. Және енді қарапайым халық қалай қорғана алады бұндай тауарлардан? Ең жақсы тәсіл, ең жақсы жол өзің хабардар болу, сауатты болу. Ең жақсы жол. Себебі әртүрлі мәліметтер болады, ол барлығын адам жинақтай алмайды. Өзі білген кезде адам өз-өзін қорғай алады. Мысалы, дүкенге барған кезде, сатып алған кезде біздерде көбісіне автопилотпен жүреміз. Ойланбай, көз алдымызда алып шығып кете береміз. Бір уақыт бөлмейміз ба, уақыт жетпейді ма, бірақ та өзінің денсаулығына, үйдегі жүрген үлкен кісілер және балдар бар, олар сол өнімді ертең тамақтанады, соны ойлану керек. Енді автопилотпен болмай, пилот кәдімгідей дұрыс ойлану керек. Мысалы айтайық, сіз келесіз, көз алдыңызда тауар тұр. Енді жәйменде бір уақыт бөлсеңіз өзіңізге, өзіңіз денсаулығыңызға, өздің балдарыңызға ойланған кезде, төмен жақта қарасаңыз, сол тауардың сапалылау түрі, бірақ сырты ондай безендірілмеген арзан өнім тұруы мүмкін. Сонда сатып алған кезде автопилотпен жүрмей, кішкене оянып, ойланып сатып алған абзал. Бұқараға енді ақпараттандыру құралдары шығарылып жатыр ма? Мәселен, ғаламтордан қарасақ та алданып қалуымыз мүмкін деп жатады. Белгілерді қалай анықтаған уақытта? Енді мысалы тікелей сіздердің телекомпанияға айтсақ, город сегодня бағдарламаның ішінде бар, осындай түсіндіретін. Міне бүгін сізбен кездесіп отырмыз. Және Эврикаға шығарылған өнімдер бар. Басқада ақпараттандыру жолдарды іздеп жатырмыз. Әлеуметтік желілер болсын, кездесулерде болсын, радио каналдармен болсын. Яғни мақсат адамдарға жеткізу. Сондықтан тұрғындарға айтатын, кәсіпкерлерге айтатын нәрсе, егер де бір күмәнданған бір сұрақтар болса, келіп сұраңдар. Кәсіпкерлер осы жерде бір ойға кіреді. Біздер барған кезде біз өзіміз талып қалмаймыз ба деген ой туындайды. Ондай арам ой жоқ. Біздің мақсат дұрыс бағытты салып беру. Енді өнімді сіз білгеннен кейін ары қарай сол жаман жолға кірмейсіз. Осы орайда сол қорқат деген болады. Мәселен, мен алдым тауарды, сатып алдым партиясын. Мәселен, мен білмеймін ол жасанды екен, жұртқа тараттым, саттым. Менің бұл жерде жауапкершілігім қандай? Мен жауапқа тартамын. Сол тауарлы таңбаны сатпай бастап, сол тауар бойынша ақылдасу. Сол ғой бірінші жол. Сол сауаттандырған сайын, ақпараттандырылған сайын адам өзіне көптеген проблемадан босатады өз-өзіне. Бұл уақытта менің кінәм білімсіздігімде және ол үшін жауапқа тартылған. Тимур Жұбанышұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді біздің көрермендерімізге айтатынымыз мақал бар ғой, көршіңді ұры тұтпа, өз-өзіңізге мығым болыңыз деген. Сондықтан өз-өзімізге мығым болайық, дұрыс жерде дұрыс тауарды сатып алу үшін әрине білім қажет, сауат қажет. Үйреніңіздер, оқыңыздар. Сізге келгеніңізге рахмет. Есігіңіз әрдайым ашық. Ақпараттар болып тұрса, жақсы жаңалықтар болып тұрса, біздің көрермендеріңізбен бөлісіңіз. Есігіңіз әрдайым ашық. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген облыстық әділет департаментінің зияткерлік меншік құқықтары бөлімінің басшысы Тимур Жұбанышұлы бүгінге осы амандықта жүздескенше.